Кайырлы кеш, құрметті көрермен. Сіздермен бірге онлайн лекция концертінде мен Ақтоты Дүйсебаева, Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясы халық әні кафедрасының оқытушысы боламын. Бүгінгі менің онлайн концертімнің тақырыбы Маңғыстау күйшілік дәстүрі туралы. Маңғыстау күйшілік дәстүрі өзі көнеден бері бастау алған дәстүр. Оған дәлел 60 тараулы науайылар, Жошқанның тұсындағы аңыз күйлер, халық күйлері, нар идірген циклдық халық күйлері. Маңғыстау өзі Түркменстан, Қарақалпақстан сияқты елдермен шекаралас жатқандықтан, оның әндерінде, жырларында, күйлерінде көбінесе сол елдердің саздары кездеседі. Оның көрнекті өкілдері Абыл, Есір, Құлшар, Өскінбай, Қартбай, Қоңыр, Шамғол, Мұрат сияқты көрнекті өкілдері бар. Бүгінгі онлайн концертімізді мен Қартбай Қалқаманұлының Күйбасы деген күйінен бастағалы отырмын. Заманында осы Қартбаймен замандас күйшілердің бәрі алқалаған жиында, арқалаған сайыстарда осы Күйбасы күйімен бастайды екен өздерінің орындауларын. Осы Күйбасы Қартбай Қалқаманұлы. Келесі күйіміз Еспай Балыста деген күйшінің күйі. Маңғыстау күйшілік дәстүріндегі осы айтыс күйлері, тартыс күйлері көп дамығанын білетін боларсыздар. Осындай бір тартыста Кіші жүздің Қаналы төре деген төресі өткен. Сол Қаналы төренің асында белгілі үш ананың тартысы деген тартыс болады. Үш ананың тартысы, кейбір жинақтарда үш атаның тартысы деп жатады.
Сол жерде 12 ата байылынан, 7 ата жеті рудан, 6 ата әлімнен, 3 рудан күйшілер сайысады екен. Сол жерде Еспай жүлделі болады. Бәрін басып жеңіп, осы жерде барлығы күй ойнап жатқан кезде, осы тартыста Еспай өзінің табан астында теріс қақпай деген күйін орындап тартады екен. Бұл жерде барлығы оң қағып жатыр, осы жерде мен теріс қағып, табан астына күй шығарып тартайын деп, осы сайысты жеңіп кеткен деседі. Жалпы теріс қақпай күйін біздер Сержан Шәкірат ағамыздың орындауында естіп жүрміз, нотаға түскен. Қазір мен сіздерге тағы бір біздің осы күйлерді, Маңғыстау күйлерін жеткізуші Шамғұл Ыбырайымұлының орындауындағы нұсқасын ойнап берейін. осы Маңғыстау күйшілік дәстүрінде өткен Құнанорыс жолды деген күйшінің күйі. Ол күйдің аты Қара Жорға. Осы соңғы кездері көп орындала бермейтін күйлердің бірі, көп жерде орындала бермейді. Жалпы жолдының күйлері бізге өте аз жеткен, жоқтың қасы. Сол жолдының бізге жеткен күйінің бірі Қара Жорғаны ойнап берейін.
келесі Маңғыстау кешілік дәстүрінің көрнекті өкілдерінің бірі ол Өскінбай Құлманбетұлы. Жалпы бізде Маңғыстауда жеті қайқы деген өнер иелері өткен, біздердің мына сал серілеріміз сияқты. Сол жеті қайқының ішінде Өскінбай Құлманбетұлы да болған. Бұл менің орындайтын күйім, Өскінбай Құлманбетұлының күйі «Бұлбұл Ақжелең». Жалпы Бұлбұл Ақжелеңді бұрындары жеті бұлбұл деп те атаған, себебі осы жаңағы жеті қайқыға арнап шығарған күйі дейді. Қазіргі кезде кітаптарға, жинақтарға Бұлбұл Ақжелең деген атпен еніп жүр. Сіздерге осы Бұлбұл Ақжелең күйін орындап берейін. Келесі Маңғыстау кешілік дәстүрінің өкілі Құлшар Ерназарұлы. Құлшар Ерназарұлының күйлері басқа осы Маңғыстау кешілік дәстүріндегі кешілерден қарағанда күрделі болып келеді, күрделі ерекшеліктері бар. Оның ерекшеліктері жаңағы оң қол, сол қол орындаушылық ерекшеліктерінің кішкене басқаша формада болуы, сол қимылдарымен қандай да бір ойда айтқысы келгені,
сол кыймылдардын астындагы астар осы ерекшеликтер onun колтаңбасы болуп келеді. Кулшардын тагы бир ерекшелиги композиторлук. Ол өзүнүн күйлөрүн ойнаган кезде күйдүн тарихын кызыктуу этип, әрлендирип, оюнан бир окуйгалар чыгарып, былай айтканда театрландырып орундайтын болгон. Сондай бир күй циклдарынын бири, айтыс күйлөрүнүн бири ол Кулшардын Кыз бен кемпир менен айтысы. Осы Кулшардын Кыз бен кемпир менен айтысында өтө бир аз күйлөрү ойналат. Кулшар өзү бир мал издеп келе жатып, бир ауылга түсөйт экен. Сол ауылда үйгө кирсе, төрдө бир кыз кесте токуп отур экен. Сонда мен бир мал издеп жүргөн адай едим. Шөлдүрүп келген соң осы үйгө кирдим, бир кесе шайын болса карындасым деп колка салат карындасына. Сонда ол кыз мен ары бери жүрген адайларга, мал издеп жүрген адамдарга шай берип отуратын кыз эмеспин. Ал эгер өнерлүү ауылдын кызы болсаң, улуу болатын болсаң, онда жөнүң бөлөк. Биринчи менен тааныс, ким экениңди айт, одан кийин көрөрмүз дейди. Сонда Кулшар ол кызга айтып, эгер өнерлүгө беретін шайың болса, мен үшін ол тегін шай екен. Төрдегі домбыраңды маған бер, мен саған кезінде осы ауылдың мені қыздары қамап отырушы еді, күй тартқан кезде, сол қызғамаған деген күйін орындап берейін деп, қызғамаған деген күйді орындайды екен. Одан кейін домбыраны қыз алады. Осы қыз бен жігіт күй тартысып отырған кезде үйге сырттан кемпір кіреді. Сонда кемпір айтады, бұл бала жаңағы домбыраның үстіңгі шегінде бір мән болушы еді, соны бір кішкене анықтап ойнай алмай отыр. Маған берші домбыраны, қызым, бұл баланың сазайын мен тарттырайын деп, сол кезде Кербез-керік деген күйді орындаған екен. Кербез-керік деген сол кемпірдің қыз күніндегі жүрісіне арналып, кербез жүрісіне арналып ойнаған күй екен деп Кулшар өзі осы қызықтырып әңгімені өрбітіп күйлерді тартады екен. Қазір енді мен сіздерге осы тартыс күйлерінің ішіндегі Кербез-керік күйін орындап берейін. Келесі бір Маңғыстау күйшілік дәстүрінің көрнекті өкілі ол Мұрат Өскінбаев. Мұрат Өскінбаев тек қана ол өзінің күйлерімен ғана
Маңғыстау күйшілігін дамытуға үлес қосқан жоқ. Ол өзіне дейінгі дәулескер күйшілердің күйлерін бізге жеткізуші, халық күйлерін қаншама. Ол өзі Түркменстанға асып, сол жақта театрда жұмыс жасаған. Одан кейін Алматыға келіп, ұлы академик Ахмет Жұбанов оны Дина шешейімізбен кездестірген деген ақпараттар бар. Мұрат Өскінбаевтың өзінің төл күйлері өте әртүрлі тақырыптарда, әртүрлі образдарда, әртүрлі образдарда шыққан. Соның бір күйі Өрен деген күй. Өрен бірінші космонавт Юрий Гагариннің ғарышқа ұшуына арналған. Бірінші аты осы күйдің, ол бірінші космонавт деп аталады. Одан кейін жинақтарға Өрен деп кіріп жүр. Конкурстарда, концерттерде ойналатын сондай жарқын күйлердің бірі болып есептеледі. Күй болатын. Осымен біздің Маңғыстау күйшілік дәстүріне арналған лекция онлайн концертіміз аяқталды. Әрине, Маңғыстау күйшілік дәстүрінде өте көп күйлер бар. Сіздерге осының кейбірін орындап беруге тырыстым. Бұйырса, кәдімгі тірі концерттерде жүздескенше сау болыңыздар.